имам абу хамид аль ғазали рахмаһуллах айтады, сол үшін де кейбір осындай бір ізгі тақуа ғұламалардың айтқан сөзі бар деді. «Ла туджиб илля дауата мән яра аннака акалта ризқак, ва аннаху саллама илейка вадиатан канат лака инда, ва яра лака алфадла алейхи фи кабули тилка алвадиати мин». Сені қонаққа шақырған кезде оның үйіне барып, сен оның үйіне барып, өзінің рызқын жеп кетеді деп білген, және сен оның үйіне барған кезде, тағамын жеген кезде, менде тұрған аманатын жеп кетті, аманатын алып кетті деп білетін, және сен оның үйіне қонаққа барған кезде менің шақырғанымды қабыл алды деп өзін бір жақсылық жасаған адам ретінде емес, керісінше сені жақсылық жасаған адам ретінде көретін адамдардың шақырғанын қабыл алыңдар, солардың үйлеріне барыңдар деген сөзді айтқан. Яғни негізінде бізде қазақта да сөз бар, жалпы қонақ өзінің рызқымен келіп кетеді, өзінің рызқымен келіп кетеді. Яғни сіз оны рызықтандырып жатқан жоқсыз, керісінше ол сізге үйіңізге береке кіргізеді, береке алып келеді. Бағанағы не дейді, қонақ 10 рызықпен келіп, соның біреуін жеп, 9-ын қалдырып кетеді деген сөз бар. Сізді шақырған адам, менің үйіме келіп, мына адам өзінің рызқын жеп кетеді, менде тұрған, яғни Алланың беріп қойған сол аманатын алып, аманатын жеп кетеді деп білген адамның үйіне барыңдар деген. Және оның үйіне барған кезіңізде сізді бір өзіне жақсылық жасаушы адам ретінде көретін адамдардың үйіне қонаққа бару керек деді. Егер шақырып жатқан адам сондай ізгі кісі болатын болса, жақсы кісі болса, онда ол адамның шақырғанын қайтармау керек. Бұл жайында имам Абу Тураб рахмаһуллах айтады: «Урида алейя таамун фамтанаат, фабтулиту билжуи 14 йауман фаалимту аннаху уқубату». Бір қонаққа шақырылған кезде себепсіз бармай қойдым, сол себепті Алла Тағала мені 14 күн аш қалдырды дейді. 14 күн аш қалдырды, және сол маған Алланың жеткізген азабы екенін, сол әлгі ісімнің жазасы екендігін мен білдім дейді. Яғни бұл жалпы бірінші әдебі. Яғни қонаққа біреу сізді шақырған кезде соған жауап беру мәселесі.